бір нәрсе істеу керек деп әлі жүрсіз бе? Олай болса, мына мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. Елімізде бизнес бастауға ниетті азаматтардың барлығына 16 миллион теңгеге дейін шағын несие беріледі. 6% үстемемен 5 жылға дейін. Ал егер кәсібіңізден нәсіп таппай тоқырауға ұшырасаңыз, қарзыңыздың 85% қайтару мемлекеттің мойнында. Армысыздар, әлеуметтің әлеуеті біздің назарда. Алдымен аңдатпа. Семейліктерді сан соқтырған кім? Барлық Қазақстан бойынша 71 миллион теңге қалтасына кіріпті. Тергеушілер 2 жылда шеше алмаған іске біздің тілшілер 2 күнде-ақ нүкте қойды. Бұл нені білдіреді? Біздің назарда бағдарламасының көмегінің арқасында мен сол ақшаны алуға қол жеткіздім. Сөздің шебері Шерхан Мұртаза айтқандай, демократия жүгенсіздік емес. Тап осы тіркесті тілге тиек етпеске болмады. Себебі еркіндік деген осы екен деп, ебін тауып екі сайтындардың қатары көбейіп барады. Дәлел, бізге семейліктер хабарласты. Я, бір емес, бірнеше, бәрі де қаржы пирамидасының құрбандары. 400 мың теңге бересің, бір аптада 4 есе көбейеді. Осы тақылетте жалған жарнамаға желігіп, қалай алданып қалғандарын білмейді. Білетіндері біреу ғана, кімге бергендері. Жәбірленушілер күдікті азаматшаның үстінен арыз жазыпты. Сөйтіп қылмыстық іс қозғалған. Кейін 9 том боп сотта қаралған. Бірақ құқық қорғау органдарының шешіміне халық қанағаттанар емес. Себебі мен салдарын тілшіміз Меруерт Жақыпова таразылайды. Здесь поставила две машины на ну как бы прорекламировала, да, свою программу. Вручила ключи двум бабушкам-пенсионеркам. Бірақ бізге қағаздар көрсеткен, заңды деген сияқты сондай қағаздар көрсетті. Бірақ кейіннен адамдардың бары ғой сұлай бастады. Енді оны білген жоқпыз. Білгенде басында подаркасын беріп нетті. Орамал беріп, айтып-етіп, халықты арзан орамалмен алдады. Бұл осыдан 2 жыл бұрын болған оқиға. Әдеттегідей, әдемі уәде мен көркем қиялға толы желілік маркетингтің жетістікке жету жолы жұртты жіпсіз байлаған. Сөйтіп қулықтың сырын білер қария да, ойлы деген оқығандар да қармаққа оңай түсіпті. Ана, значит, анонсировал себя как семейчанку. Ол өзін бұрын семей жерінде тұрған семейлік азаматша ретінде таныстырды. Сондықтан да туған қаламның тұрғындары жақсы ақша тауып, хал-ауқатын жақсартуға жәрдемдесейін деген ниетпен өз туған жеріме келдім деп сендірді. Күнделікті жұмыстан тыс, осы бір қосымша жұмыстан жақсы еңбегі қалуын деген болатын. Бірақ 2-3 айда бәрі жоқ болды. Ол заңды түрде бұл компаниясын жаппаған да. Бірнеше матрицаны аттап өтіп шыңға жылдам шыққандар бірден тұлпарға жетеді. Қаржы пирамидасының осындай құйтырқы әрекетіне алданған Майқазар Рахимжанов жиған тергенін түгел құйыпты. Гүлзира Шаранова организовала компанию. Бастапқыда тіркелу құны 7 мың теңгені құрайтын. 1,888 деген компаниясын Гүлзира Шаранова есімді азамат шашты. Бірте-бірте құны қымбаттай бастады. Кейіннен тұлпаратты жаңа бағдарлама ашылды. Оған тіркелу құны 55 мың теңге еді. Осы бағдарламаға көшу үшін мен 400 мың теңгемді салдым. Я вложил туда 400 тысяч непосредственно в проект Тұлпар. Тұлпар атты бағдарламаға бастары айналып, өздеріне өздері тұсау салғандардың қатарында Жансая Серікбаева мен Ғалия Оспанова да бар. Олар 1 миллион теңгеге жуық ақша салыпты. Осындай жерге ақша салсын, бәленбай мұн ақша болып шығады ол, деп айтты. Қанша салсын, неше айда шығады? Өзіне байланысты адамдар көп келіп жатыр, деп айтты сол кездері. Енді ғана ашылды, бүстірей деңге 55 мұннан деп айтты. Қазір ақша салсан, артынан адамдар өз ақ топыр баптыр, кіре береді деп айтты, сөйтіп айтты. 1,500 мұндай ақша салым. Соның 500 мұңын бір алдым, 250 мұңын бір алдым, қалған 700 мұң теңге ақшам сонда тұр. Соны қайтарам деп, неше айтты, өз қайтармады.
кейін қайтарам, кейін. Менде қолхаты да бар. Жәбірленушілер күдікті азаматшаның үстінен бірнеше мәрте арыз жазған, алайда қылмыстық іс тиісті шешімін таппай отыр деп шамданады шағымданушы тарап. Бүгін міне бізге постановление берген екен. Бұл жерде мысалы 31 жардап шеккен адам бар екен. Экспертиза бойынша пирамида деген заключениесі бар бұл кісінің. Бірақ мына пирамида деп заключение беріпті, одан кейін бірақ амнистияға жатқызып тастапты. Осы 6 январь күні келді қағаз. Барлық Қазақстан бойынша 71 миллион теңге қалтасына кіріпті. Енді қазір 2,5 мыңға шақты адам зардап шекті деп көрсетілген экспертиза нәтижесі бойынша. Одан кейін шотында 6 000 теңге тұр деп қана көрсетілген. Аталған қылмыстық іс өткен жылдың 1990 айында жабылған, себебі рақымшылыққа іліккен. Алайда алданған жұрттың ақшасы қайтарылған жоқ, яғни жәбірленуші тараптың тілегі орындалмай отыр. Қазір аталған оқиға бойынша Семей қалалық прокуратурасы тексеріс жүргізуде. Бұл қылмыстық іс 58-ның арызы бойынша Шорановаға қатысты қылмыстық іс қозғалған. Енді қазіргі таңда рақымшылық заңы қабылданған. Міне заңды күшіне 2016 жылы 14 желтоқсанда күшіне енді. Сол рақымшылық заң қолданылып, және күдікті өзі де келісім, жазбаша түрде келісім беріп, қолданып тұрып отыр. Сондықтан рақымшылық заңы қолданып, қазіргі таңда қылмыстық процестік кодексінің 35-ші бабының 1-ші бөлігінің 3-ші тармағына байланысты қысқартылған. Енді осы қаңтардың 12-сі күні қала прокуратурасына заңдылығын тексеру үшін енді зерделеу барысында қазір енді толық қылмыстық заңдылық тексергеннен кейін қосымша жауап береміз. Рақымшылық кімдерге және қандай жағдайда жасалады? Заң бұзушының азаматтар алдындағы қарызын өтеуі міндетті ме? Құлақ тұрыңыз, маманның пікірі. Қайырымдылық болғаннан кейін өзі бұның ішінде ерекше жаңағы әйел балдары, болмаса ауырватқан адамдар, болмаса жаңағы жеңіл қылмыс жасаған адамдарды, соларды жаңағы соттамай мемлекет бостандыққа шығарады. Мемлекет бұл жерде қандай үміт күтеді? Сол шыққан адамдар өздерінің кінәсін түсініп, мемлекетке қызмет етіп, мемлекеттің жаңағы саясатын қолдап, жаңағы тура жолға түседі деп сондай мақсатын орындап мемлекет шығарады. Мемлекет, құқық қорғау органдары, оның ішінде прокуратура органдары амнистияны қолданған кезде жаңағы сотталып атқан адамдардың құқығынан басқа жәбірленуші адамдардың құқығын қорғау керек. Тергеушілерден теперіш көргендердің бірі Қарағанды облысы Осакаровка кентінің тұрғыны Нұралы Байділдаұлы. Құқық қорғау органдары құқығын қорғамаған соң бізден көмек сұраған. 2015 жылдың 26 қыркүйегінде Есенгелді Қарағанды тас жолында мен жүргізген Toyota Camry автокөлігі мен Калиновский Руслан Викторович басқарған ВАЗ-2105 автокөлігі арасында жол апаты оқиғасы орын алып еді. Сол күн мен Шахтинск қаласы ішкі істер бөлімімен сотқа дейінгі тергеу жұмыстары бойынша қылмыстық іс қозғалған еді. Содан бері 1,5 жыл көлемінде уақыт өтсе де қылмыстық іс шешуін таппай отыр. Мен ойлаймын, осыған себеп Қарағанды облысы ішкі істер департаментінің қызметкерлері өздерінің қызметтік міндеттерін толық көлемде орындамай отыр. Нұралы Байділдаұлының айтуынша, істің сыйыр құйымшақтануына Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті қызметкерлерінің салғырттығы себеп. Ағамыздың бұлайша сенімді сөйлеуі бекер емес. Өйткені шаһардағы сот сараптама институты 3 мәрте тексеру жүргізіп, үшеуінде де Жұманбаев кінәлі емес деп шешім шығарған. Алайда тергеушілер мұның өзін теріс деп таныған сыңайлы. Сөйтіп 4-ші рет зерттеп-зерделеуді алматылық мамандарға тапсырыпты. Олардың да айтқаны сол, Жұманбаев кінәлі емес. Сонда қоғамның қорғаушысы болады деп сенген сақшының әділін айтуға әлі келмей тұрғаны ма?
Жол көлік оқиғасының салдарынан 88 жылға азамат ауыр дене жарақаттарын алып, ұзақ уақыт бойы емханада ем қабылдауына байланысты бұл қылмыстық іс уақытша тоқтатылған. Ол азамат емханадан шыққаннан кейін жаңағы полиция қызметкерлерімен жол көлік оқиғасына байланысты тиісті сараптамалар тағайындалған. Сараптамалардың қорытындысын алғаннан кейін Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінің анықтау басқармасымен кешенді автотехникалық сараптама тағайындалған. Бұл кешенді автотехникалық сараптама бұл Астана және Алматы қалаларында бірнеше сараптама өткізілуіне байланысты осы қылмыстық іс бүгінге дейін тергеліп келген. Қазіргі уақытта осы кешенді автотехникалық сараптаманың қорытындысы алынғаннан кейін наурыз айында бұл қылмыстық іс Қарағанды облыстық прокуратурасының келісімімен сотқа жіберіліп, сол сараптамаларының қорытындысынан кейін барып, процессуалдық шешім қабылданатын болады. Біз әлеуметтік тұрмыстық келеңсіздіктерді барынша назарда ұстаймыз. Ол үшін әрине өз көмектеріңіз қажет. Қолыңыздағы смартфон арқылы оқиға орнынан шағын репортаж жазып жіберуіңізге болады. Ал біз оны ары қарай зерттеп таразылаймыз. Бүгінгі халықтық тілші Алматы облысы Талғар қаласының тұрғыны Жадыра Оразова. Ол алаяққа алданған, анығы танысы тақырға отырғызып кетіпті. Бұл әйел бұдан бір жарым жыл бұрын менен 3 оригинал документпенен ақша алып кеткен, алаяққа жасап сол күйі жоғалып отыр. Талғар қаласында тағы 3-4 әйелдің документтерін алып, ақшаларын алып сол күйі жоғалып отыр. Есімі Гүлнар, фамилиясы Каландарова. Халықтық тілшінің назы біздің назарда. Құқық қорғау органдарына хабарласып, істің мән-жайын білетін боламыз. Үмітіңіз үзілмесін. Дәл осы жұбатуды астаналық тұрғын Айша Жұмабекова апамызға да айтқанбыз. Зейнеткер жолдасынан ерте айырылған бір балалық қызына сүйеу болмақ ниетпен пәтер алып беруді көздейді. Қолының қысқалығына қарамастан, сөйтіп банктен 3 миллион теңге несие алады. Әрине, бұл қаржымен қалалы жерде үйлі болу мүмкін емес. Дегенмен Айша апамыз жолын табады. Анығы қызының танысы айтқан тәсілге сеніп, 3 миллион теңгені соның қолына ұстатады. Бірақ айтылған сөз атылған оқ болмады. Баспаналы ғыламын деген құрбы бақыр тыйынсыз қалдырыпты. 15-тің ноябрінде келіп, жаңағы кездесу ұйымдастырып, сол 1 миллион 450 мың ақшаны берді. Қалған береміз, сіздер арыздарыңызды алыңыздар деді. Біз қашан ақшамыз қолымызға тигенше арызымызды алмаймыз деді. Тергеушілер 2 жылда шеше алмаған іске біздің тілшілеріміз 2 күнде нүкте қойды. Айша апамызға 3 миллион теңге толықтай қайтарылды. Біздің назарда бағдарламасының ұжымының көмегінің арқасында мен сол ақшаны алуға қол жеткіздім. Мен енді осы ұжымға, біздің назарда бағдарламасының ұжымына, оның ішінде журналист Меруерт Қанатбек қызы Жақыпова үлкен аналық алғысымды білдіремін. Тұрмысыңызға селкеу түсірген, кедергі келтірген, шектен шыққан әлеуметтік мәселелер кездессе, 8-707-403-24-24 нөміріне хабарласыңыз. Барамыз, зерттейміз, анығына жетеміз. Сізді мазалаған кез келген мәселе біздің назарда.